саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады дүние жүзінде және қазақстанға шақын елдерде болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін бакуде Азербайжан журналисі азаттық радиосының қамаудағы тілшісі хадиджа Исмайылдың соты басталды оған адамды өлім кетермеледі, салық төлеуден жалтарды және заңсыз кәсіпкерлікпен айналысты деген айыптар тағылған журналист билік басындағы отбасы мүшелерінің бизнес туралы зерттеулері арқылы танылған еді хадиджа исмайылдың сот өтіп жатқан залға оның жақтастары мен журналистерді кіргізбей қойды хадижа 2014 жылдың жел -да турал Мустафаев есімді азаматтың журналист өзін өлімге итермелегені Турал шағымы бойынша тұтқындалған кейін оған салық төлеуден жалтарды және заңсыз кәсіпкерлікпен айналысы деген қосымша айыптар тағылған Бил сәуірде мұстафаев исмайилдың үстінен эмоциялық стресс жағдайында шағымданғанын енді журналистпен бітімге келгісі келетінін айтқан бірақ прокуратура мұстафаевтың шағымын қайтарып алу өтінішіне қатысты жауап бермеген халықаралық құқық қорғау ұйымдары мен журналистің өзі тағылған айыптардың саяси астары бар және кәсіби қызметімен байланысты деп санайды исмаилова тұтқындалғанға дейін әзірбайжан президенті ильхам әлиев пен оның отбасының қаржысы туралы бірнеше зерттеу материалын жариялаған мамыр айында америкалық пен орталығы хадижа исмал әзірбайжан билігінің жоғарғы деңгейіндегі коррупцияны әшкерелеген зерттеулер үшін барбара голдсмит атындағы сыйлығымен марапаттаған бейсенбі күні ақштың луизиана штатындағы лафает қаласының бір кинотеатрында атыс болып үш адам өліп тоғызы жараланды жұма күні таңертең луизиана полициясы кинотеатрдағы атыс туралы егжей тегжейлі ақпарат берді полиция өкілінің сөзінше кинозалдағы көрермендердің бірі атып тұрып жан жағындағы жұртты атқылай бастаған шошыған адамдар сыртқа лап берген бірнеше минут ішінде жеткен полиция офицерлерінен сыртқа қашқан 58 жастағы шабуылдаушы құтылмасын білген кезде өзін атып тастаған оқ тиіп өлген үш адамның екеуі кинозал ішінде жан тәсілім еткен үш жыл бұрын колорадо штатында да кинотеатр ішінде осыған ұқсас атыс болып 12 адам өлген еді ақштың демократ президенті барак обама елде тарихи түрде қалыптасқан еркін қару сату үрдісін шектеуді жылдар бойы ұсынып келеді бірақ конгрестегі саяси көпшілік республикашылар адамдардың өздерін қарумен қорғау құқығын жақтап қару сатуды шектеу ұсынысымен келіспей отыр <hum> испан армиясының сарбазы ислам мемлекеті содырлар ұйымының қатарына адам тартты және діни идеологиясын насихаттады деген айып бойынша сотқа тартылып жатыр жиырма жастағы испан армиясының солдаты жұма күні мадридтегі жоғары сотқа жеткізілді жергілікті ақпарат құралдары есімін дэвид мұхаммед деп жариялаған сарбаз сәрсенбі күні испанияның солтүстік африкамен шекаралас мелилия қаласында тұтқындалған еді оны ұстауға марокколық полиция да көмектескен кейбір ақпарат көздері сотқа тартылған сарбаз испан армиясында екі мың сегізінші жылға дейін ғана қызмет етіп кейін есірткіге қатысты дау бойынша шеттетілген деп хабарлайды оны полиция сирия мен иракқа жас қыздар мен әйелдерді жіберумен айналысты деп айыптайды испания биылдың өзінде исламшыл содырларға қатысы бар деген күдікпен 49 адамды тұтқындады ресейдің аннексиясынан соң жабылып қалған қырым татарларының жалғыз тәуелсіз телеарнасы украинадан қайта хабар тарата бастады киевтен кеңсе тауып қайта хабар тарата бастаған атр телеарнасының журналистері бұрынғы бағдарламаларын түгел қалпына келтіреміз деп үміттенеді бұрын украина лицензиясымен жұмыс істеп келген телеарна ресей қырымды аннексиялап алған соң роскомнадзор арқылы төрт мәрте талаптанып ақыры тіркеле алмаған олар енді қызметін украинада жандандырмақшы телеарна жетекшілігі ресей қырым түбегінен тәуелсіз журналистерді тықсырып шығарғысы келеді деп санайды human rights watch ұйымының мәлімдеуінше ресей қырымды күшпен қосып алғалы бері бұл аймақта бірнеше ақпарат құралын жауып тастаған кейбір жергілікті тәуелсіз журналистер мен блогерлер таяққа жығылған үйіңізде ит ұстайсыз ба сүйікті мақұлығыңыз ары кетсе паркке барып қыдырып қайта беруден жалықты ма онда германия астанасына тартсаңыз болады берлиннің гравюра кабинеті атты өнер музейінде ит ұстайтын адамдар мен үй хайуандарының өздерін арналған арнайы көрме ашылды жұма күні германия астанасындағы гравюра кабинетінде ашылған арнайы көрмеге ит жетектеген адамдар шақырылған есті хайуандар мен олардың шыдам иелері ит пен адамның арасындағы тарихи достық туралы шеберлердің қолынан шыққан картиналарды бірге тамашалады көрменің кураторы лидия росия дорн көрме залында бірде бір иттің маңқ етіп үрмей тып тыныш жүргеніне қайран қалады әлбетте қонақтардың арасында дәретханаға барып үлгермей қалғандары да болды бірақ иттер де иелері де мұндай өнер орнына келгендеріне дән разы болып тарасты бүгінгі жаһан жаңалықтары осы тұста тәмам болды апта соңы баршаңызға жайлы өтсін тағы жүздескенше күн жақсы